Күн шыққанда көк жиектен ыстық жүрекпен, пәк сәби тілекпен, ақжолтай ниетпен келешекке кемел жол. Қаладағы нөмірі 264-ші мектеп-лицейде осындай тақырыпта жас ақындар мүшәйрасы өтті. Лицейде балалардың бойындағы шығармашылық қабілетін оятып, ақындыққа баулу мақсатында арнайы үйірме жұмыс істейді. Талантты ұл қыздар сабақтан тыс уақытта осы үйірмеге қатысып, қосымша білім алады. Нәтижесі міне шығармашыл оқушылар көпшілік алдында өздерінің шығарған өлеңдерін оқып, қазылардың әділ бағасына ие болды. Талапкерлер байқау шарты бойынша бірінші отан, туған жер туралы жүрек жырларын жеткізсе, екінші бөлімде еркін тақырыпта кеңінен көсілді. Ұстаз болу үрметін, көрдім қызық қиындығын құрметін, әрбір бала бір жұлдыз жарқырату міндетім. Бүгінгі жыр мүшәйрасының негізгі мақсаты балалардың бойындағы дарынды ашу, үлкен осы облыстық республикалық сайыстарға ақын жанды балаларды табу болып табылады. Балалардың талабы өте керемет ынталанып, мықтыларын анықтап алдық. Келер жылы да тағы мүшәйрада осы балалардың айтыскер ақындарды деп тапқым келеді.